Теміртаулық белсенділер таза Қазақстанға жоғары сынып оқушыларында тартуды ұсынды. Металлургтер шақарында Аманат партиясының бастамасымен таза бейсенбі акциясы өтіп жатыр. Мәслихат депутаттары мен партия мүшелері жастар ресурстық орталығының қызметкерлерімен бірлесіп 30-ға жуық ерікті барлық темір жол бойын қоқыстан тазартты. Апта сайын үздіксіз өтіп келе жатқан таза Қазақстан акциясына студенттер белсене қатысуда. Жер ана. Бізге қаншама жақсылығын беріп жатыр, сол жеранаға біз өз жақсылығымызды осы тазалық сақтау арқылы беруіміз керек, соған біз жастарды тәрбиелеуіміз керек. Оның үстінде мектеп оқушыларын жоғарысын. Оқушыларын мектептің, неге десеңіз, бұл Қазақстанды тазалықта сақтау, әр қазақстандықтың міндеті, оны біз мектеп жасынан бастап осынаған үйретуіміз керек. Өкінішке орай, қазір мектеп оқушыларын сенбіліктерге шығармайды.